Toyota'ның 3.5 2 GR деген моторы таңертең на холодный от алдырасыздар, неге шарылдайды деген сұраққа жауап беріп кетейік. Машинаң шарылдаса таңертең бір 5 секундтай осы бәле кінәлі. Бұл бізде VVT муфта деп аталады. Мына люфтты көріп тұрсаңыздар, осындай люфт пайда болады. Бұл бізде фазовращательдарға жауап береді, яғни клапандардың ашылып дұрыс ашылып жабылуына жауап беретін муфталар. VVT муфтаға дұрыс май кегімегендіктен, мынау тесіктер арқылы май кіреді. Май келмегендіктен бір 5 секунд, 3 секунд арасында май келеді, сол кезде ол шарылдың дыбысы жоғалады. Ол трагический емес, одан қорықпасаңыздар болады. Просто VVT муфтаның өзін ауыстырасыз, немесе бір сапалы май құйып көрсеңіздер де болады. Ол да көп жағдайларда көмектеседі.